Бүгін халықаралық көңілділер мен тапқырлар клубы күні. Осыдан 53 жыл бұрын 8 қарашада алғаш рет КВН-нің теле көрсетілімі болды. В 1994 жылы Қазақ ұлттық университетінің құрылғанына 60 жыл толуына орай, оқу орнының бас ғимараты алдына Әл-Фараби ескерткіші орнатылды. Осыдан 116 жыл бұрын Алаш қозғалысының қайраткері, әдебиет сыншысы, абайтанушы Ыдырыс Мұстамбаев дүниеге келді. Мұстамбаев, Абай, Байтұрсынов, Жұмабаевтардың шығармашылық мұрасын таптық идеологиялық шабуылдан қорғады. В 2011 жылы Астанада қазақ режиссері Талғат Теменовтың «Менің күнәлі періштем» туындысының тұсаукесері өтті. Басты рөлдердің бірінде атақты француз актері Жерар Депардье ойнады. В 1895 жылы неміс физигі Вильгельм Конрад Рентген сәулелерін ашты.